Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, жетсу арнасында жаңалықтар топтамасы. Студияда Шыңғыс Қалиден, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Бақұл бол қазақтың бәтимесі. Бүгін жетсу жұрты ел анасы атанған бәтиме Сахаовамен қоштасты. Талдықорғанда қарағаш сауда үйінің өртенгеніне бір айдан асты. Осы күнге дейін не істелінді, саудагерлер қайда жүр? Бұл сауалдардың жауабын арнайы репортаждан көріңіздер. Мамандықтар әлеміне саяхат. Талдықорғанда мектеп оқушылары арасында квест ойын ұйымдастырылды. Жетсу жұрты ел анасы атанған Бәтиме Сахаованы ақтық сапарға шығарып салды. Алматы облысының құрметті азаматы, мемлекет және қоғам қайраткерімен қоштасу рәсімі Талдықорғандағы достық үйінде өтті. Өткен сенбі күні 92 жасқа қараған шағында дүние салған марқұм жастайынан ел басқару ісіне араласты. Өңірдің әлеуметтік рухани дамуына қажыр қайратын жұмсады. Бүгін үшінші күн әзіз жүрек тоқтағалы, қазақтың бәтимасын ағайын жұрты жоқтағалы. Жастайынан атқа мініп, еңбегімен елге танылған тұлға қариялық пен қарттыққа күйлі қуатты жетті. Соңғы жылдары денсаулығы сыр беріп, кәрілік жеңгені болмаса, сөзінен қадір бойынан қажыр кеткен жоқ. 92 жасап дүние салды. Мемлекеттің ісіне де, өзінің қандай шаруасы болса да, жастарға болса да, үлкен кісілерге болса, аналық ретінде қарайтын. Өз сондай мейірімді адам болған. Сондықтан ол кісіні біз еш уақытта ұмытқан емес, ұмытпаймыздай. Бәтима Есболат қызы атқа ерте қонған адам. 18 жасында басшылық қызметке келді. Талай жауапты қызметтерге тағайындалды. Партия комитетінде нұсқаушы, бөлім меңгерушісі болды. Жоғары партия мектебін оқып тауысты. 1957 жылы Талдықорған қалалық атқару комитеті төрағасының орынбасары 60-шы жылдардың ішінде Ақсу аудандық партия комитетінің хатшысы қызметтерін атқарды. Сеніммен жауапкершілік деп аталатын қасиетті қос ұғымды қос қанатын айналдырып тынымсыз еңбек етті. Бәтима Есболат қызы, қоғам қайраткері Байкен Ашимов ағамызбен бірге 1968 жылы Талдықорған облысын құруға атсалысты. Ерлермен бірге атқа қонып, Жетісудың идеология саласының дамуына күш жігерін жұмсады. Бәтима Сақауова мықты идеолог болды. Әсіресе ұрпақ тәрбиелеу ісіне көп көңіл бөлді. Мектептер ашу жұмыстарына қайраткерлік танытты. Ауыл балаларының алаңсыз білім алуына қарекет етті. Талдықорғанда әлеуметтік нысандар салуға әлі жеткенше аянып қалмады. Ал жетісулық қыз-келіншектер оны рухани ұстаз тұтты. Қос ғасыр екі дәуірдің куәгері болған аяулананы әріптестері парасат патшайымы деп атады. Әсіресе мемлекеттік қызметте жүрген сіңлілері Бәтима Есболат қызына қарап бой түзеді. Ұрысқан жерінде ұрсады, айтқан жерінде айтады, ешқандай зілі жоқ. Тек қана жұмыс дұрыс болса екен, облыс дұрыс болса екен, қала дұрыс болсын, аудан дұрыс болсын деген ниетпен ғана ол кісі бәрімізге ақылын айтып отырады. Біз ол кісілерге қарап, өзіміз бойымызды түзедік, сөзімізді түзедік, айтты жүрер жүрісімізді жөндедік. Жан жақпен ер жұртпен сөйлесуді үйрендік. Осындай домалаған адай анамыздан айырылып, ақылшы кеңесшіміз бір жағымыз қанатымыз сынғандай болып отыр. Ол туған халық алдында үнемі кішірейді, қорғансыға қорған болды. Әйелдік аналық парызында адал өте алды. Бойындағы асыл адами қасиеттермен ел жұртты үнемі тәнті етті. Ол кісі қандай жағдайда да еш уақытта өзінің жағдайын айтпайтын. Тек қана айтатын елдің ынтымағын, берекесін, тыныштығын, ауыз бірлігін осыны айтып отыратын. Апа, өзіңіз жағдайыңыз қалай десем, мен жағдайым шең емес, бір адам жағдайы, халықтың жағдайы жақсы болса болды дейтін. Бәтима апа атақ пен абыройға кенде емес. Алматы облысы мен Талдықорған қаласы және Ақсу Кербұлақ аудандарының құрметті азаматы. Үш мәрте құрмет белгісі орденімен марапатталған. Яғни еткен еңбек төккен тер зая кетпеді. Жетісудың аяулы анасының өмірден өткенін естіп, мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова да көңіл айтып жедел хат жолдаған. Бәтима Сақауова ғибратқа толы ғажайып ғұмырын өзі туып өскен, өзендер өрнектеген өлкенің өркендеу жолына арнады. Халқының қалаулы қызы зейнеткерлік демалысқа шыққаннан кейінде Тәңірдің сыйындай тәуелсіздігімізді тұғырлайтын жас ұрпақты тәрбиелеуге аянбай ат салысты, ардагерлік қозғалыстың кеңінен өрістеуіне
қомақты үлес қосты. Бәтима Есболат қызы тағдырдың кермек дәмін татқан кезде жасымаған, қызмет өсіп, құрмет артқан кезде тасымаған адам. Оны жұртшылық әркез осылай еске алады. Ғазиз ананың жаназасында жұрт көп жиналды. Әркім естеліктер айтып, о дүниенің пешін тіледі. Осылайша өмірі өнегелі тағы бір қайраткер қарайған жұртының қолынан шығып, қара жердің қойнына кете барды. Марқұмның денесі Талдорған шетіндегі зиратқа жерленді. Жетісулық кәсіпкерлер мемлекеттік сатып алулар жүйесін әлде болса жетілдіре түсу қажеттігін алға тартып отыр. Қолданыстағы заңнамалық үрдістер барысында салдарынан кейде жергілікті өнім өндірушілер мүдделері ескерілмей қалады. Бұл туралы бүгін Алматы облысы әкімінің орынбасары Жеңіс Тұяқов пен кәсіпкерлер палатасының директоры Нариман Әбілшайықовтың тең төрағалығымен өткен комиссия отырысында айтылды. Басқосуда сатып алу саласындағы түйткілді мәселелер талқыланды. Кәсіпкерлер тілектерінің төркіні сатып алу үрдістерінде мейлінше жергілікті тауар өндірушілер мүддесін жетілдіру. Жаңа өнім мен технологияның нарыққа тез әрі тиімді сіңісуіне септесу, жергілікті қамту үлесін тендерге дейін және кейін бақылауға алу. Кеңесте отандық тауар өндірушілерді қолдау аясында Талдықорған қаласы мен Қаратал аудандары әкімдерінің облыстық құрылыс басқармасының атқарған жұмыстары тыңдалды. Соңында облыстық ішкі мемлекеттік аудит департаменті мен кәсіпкерлер палатасы өзара түсіністік пен әріптестік жөнінде келісімге қол қойды. Отандық өндірушілер осы облыста мысалы 70% әкім өткенде жиналыста айтқан. Бізде 70% осы өзіміз құрылыс жөнінде капремонттар, мектептер салынғанда 70% осы өзіміз дәл облыстың өндірушілерімен бәрін жауға болады. Бірақ бүгін қаралған мәселе пайызы өте төмен болып тұр. Жиналыс болғанда осы терезе қараңызшы, біз өзіміз желдік шығарамыз. Ресейдің желдікші тұр. Неге сондай болып жатыр, соны мен бүгін қаралды. Бірақ менің ойымша осы бүгінгі отырысымыз енді ары қарай жалғастыра береді. Оны қарау керек. Оны қалай, не үшін болып жатыр, неге бағасы ма, сапасы ма. Талдықорғанда Қарағаш сауда үйінің өртенгеніне бір айдан асты. 8 қаңтардағы өрттің нақты себебі әлі анықталған жоқ. Шығын көлемі де есептеліп бітпеді. Сонда бүгінге дейін не істелінді? Саудагерлер қайда жүр? Бұл сауалдарға тілшіміз Мәдина Берікқызы жауап іздеп көрген еді. Арнайы репортажды көріңіздер. Қарағаш сауда үйінің қазіргі кейпі осындай. Ғимараттың бір бөлігі қаңырап тұр. Қабырғалары қара күйеден көрінбейді. Ішіндегі ыстың иісі әлі кетпеген. Шамамен 30 шақты сауда бутигі өртенген. Мына жерде Гүлайымның дүкені болатын. 19 жыл табылсында табжылмастан сауда жасады. Жап жақсы бизнесі ілгерлеп келе жатқанда жиған тергені күлі көкке ұшты. Бір айдан бері Гүлайым сең соққан балықтай сенделіп жүр. Біз неден бастаймыз? Несие мен аламайды екен. Жо, алам, әр банкі беріп отыр ол несие. Бірақ ол несиені мен қазір төлеу өте қиын. Сондықтан маған керегі сол көмек болып отыр. Бұл базарда Гүлайым секілді шығынға батқан 28 саудагер бар. Кейбірінің заты түгелдей өртенген. Кейбіріне қызыл жалын жетпегенмен түтін мен күйенің астында қалған. Қазір олар бүлінген заттарын жарты бағасына сатып амалдап жатыр. Қазір Қарағаштың өртенген бөлігі жөнделіп жатыр. Базар әкімшілігі шамамен 2 айда құрылысты аяқтамақ. Сауда үйінің басшылары саудагерлерге жеңілдік жасап, бір айға тегін бермек. Ал саудагерлер ондай жеңілдігіне рахмет. Қауіпсіздік талаптарын дұрыстап атқарса болды деп отыр. Смотрите, они вот шлакоблоки кладут. Қазір пластикалық емес кірпіштен қаланып жатыр. Біздің тек айтатынымыз барлық талапқа сай болса екен. Қайта-қайта өртеніп отыратын жағдай жоқ. Онсыз да шығынға белшесінен баттық. Өрттің алдын алатын жағдайды реттеп берсін. Саудагерлердің шырылдайтын жөні бар. Себебі Қарағаш Талдықорғандағы ең өртенгіш сауда орталықтарының бірі. Осыдан 10 жыл бұрын ғана қызыл жалынға орынған. Ол кезде тіпті алапат өрт болды. Тілсіз жау 2500 шаршы метрді шарпыған.
Осы жолғы өрт бұрындағыдай болған жоқ, дейді мамандар. Дегенмен 1300 шаршы метр жерді шарпы бүлгерді. Алдын ала болжамға сенсек, от ұшқыны ғимарат жанындағы дүңгіршектен басталуы мүмкін. Сондықтан төтенше жағдай қызметкерлері соңғы кездері сауда нысандарын жиі тексереді. Өрт қауіпсіздігі талаптарын қадағалайды. Жалпы мұндай рейд жылына бір лет өткізіледі. Өткен жылы 170 заң бұзушылық анықталып, кәсіпкерлерге ескерту берілген. Бұл жолы да біраз заңсыздық анықталды. Түсіндіру жұмыстар жүргізіліп жатыр. Онда жаднамалар, ұсыныстар таратылып жатыр. Онда өрт қауіпсіздігін сақтау бойынша және де бұзбау бойынша толық түсіндірілген. Және де оның үстінде басты мәселе ең алғашқы бастап өрт сөндіру құралдарына және де өртті байқаған кезде бірінші әрекеттері бойынша түсіндіру, үйлестіру жұмыстары толығымен жүргізіліп жатыр. Сауда орталықтарындағы өрттің алдын алу үшін қайтпек керек. Соңғы бір айда тап осы мәселені талқылаған талай жиын болды. Мамандар, саудагерлер мен сауда орталықтарының басшылары айтар арыз өтініші көп. Мәселен, электр шәугімдерін қолдануға тыйым салса да, әлі күнге дейін тығып ұстайтындар көп. Ал өрт сөндіру құралы екінің бірінде жоқ. Тек тексеріс болар кезде көз алдау үшін әкелетін көрінеді. Тексеріс барысында бірқатар олқылықтар анықталды. Бұған бейжай қарамауларыңызды сұрайым. Бұл әрқайсыларыңыздың қауіпсіздігіңіз. Сондықтан кәсіпкерлер талапқа сай жұмыс істейік. Өрт қауіпсіздігін сақтайық. Өрт сөндірушілердің айтуынша, алдағы күндері тағы біраз сауда нысаны қарағаштың кебін киюі мүмкін. Тексеріс нәтижесінде шаһардағы 25 сауда үйі мен 2 базардың өрт қауіпсіздік талаптары сақтамағаны анықталды. Талдықорғанда өткен жылы 138 өрт жағдайы тіркелген. Оның 8-і сауда нысаны болып отыр. Ал 2016 жылы сауда саттық орындағы өрттің 9 дерегі тіркеліпті. Осындай тілсіз жаудың алдын алу үшін мамандар барлық саудагерлерді өрт қауіпсіздігін сақтауға шақырады. Мадина Берқызы, Ержан Дүйсен, Айбек Ақшолақов, Жетісу телеарнасы. Бұл еліміздегі ең көне басылымдардың бірі Жетісу және Агнялатау газеттеріне 100 жыл. Ғасырлық мерейтой облыста кең көлемде аталып өтпек. Бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз конференциясында өлке тыныс серіктестігімен газет басшылығы 100 жылдыққа орай ұйымдастырылатын іс-шаралар жоспарымен бөлісті. Олардың айтуынша, қазір басылымдардың мерейтойлық логотипіне конкурс жарияланған. Әр адам өз ұсынысын өткізе алады. Ал негізгі шаралар наурызда басталады. Облыстың ұлы күні журналистер арасында ұлттық ойындардан сайыс ұйымдастырылмақ. Одан кейін аудан қалаларда оқырмандармен кездесу, республикалық жазба ақындар мүшәйрасы мен оқушылар арасында айтыс өтеді. Қос газеттің тарихы мен бүгіні туралы деректі фильм дайындалып, кітап басылып шығады. Ғылыми практикалық конференцияда жоспарланып отыр. Сонымен қатар тілшілер арасында спорттың бірнеше түрінен спартакиада ойындары өткізіледі. Соның ішінде шағын футбол бойынша республикалық деңгейде және облыстық деңгейде осы журналистер арасында волейбол, бильярд, ойындар бойынша жарыстар өткізіледі. Ресейде жолаушылар мінген ан 148 ұшақ апатқа ұшырап, 71 адам мерт болды. Осы және өзге де жаһан жаңалықтар келесі топтамада. Кеше 11 ақпан күні Мәскеудің Домодедово әуежайынан шыққан Ан-148 ұшағы апатқа ұшырады. Орск қаласына бағытталған әуе кемесі аспанға көтерілгеннен кейін 7 минут өткен соң радардан жоғалып кеткен. Артынша ұшақ Раменский қаласы маңында құлаған анықталды. Өкінішке орай ішінде болған бірде-бір адам аман қалмаған. 65 жолаушы мен экипаждың 6 мүшесі көз жұмды. Қазір қылмыстық іс қозғалып, тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мамандардың айтуынша, апатта қаза болғандардың дені Орынбор облысының тұрғындары. Темза өзеніне жақын маңнан 2-ші дүниежүзілік соғыс кезіндегі бомба табылып, Лондон Сити әуежайы уақытша жабылды. Жарылғыш зат әуежай маңында. Өзендегі жобалау іздестіру жұмысы кезінде табылған. Сондықтан полицейлер қауіпсіздік мақсатында 214 метр аумақты қоршап, заласыздандыру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Жалпы Лондонның шығысындағы қалалық әуежай жақын қашықтықтағы рейстерге қызмет көрсетеді. Айта кетейік, 2-ші дүниежүзілік соғыс кезінде нацистік Германия әуе күштері Лондонға мыңдаған бомба тастаған. Қытай ғалымдары ғарышқа CSS сейсмоэлектромагниттік жер серігін іске қосты. Қытай-Италия ғалымдарының жобасы Гоби шөлінен ғарышқа ұшырылды. Ол жердің электромагниттік өрісіндегі өзгерістерді Қытайдағы 6 балдан жоғары жер сілкінісімен бүкіл әлем бойынша 7 балдан асатын өзгерістерді бақылайды. Әр алдағы зілзала туралы қосымша мәліметтерге қол жеткізуге мүмкіндік бермек. 70 келілік жер серігі 500 шақырым биіктіктен күн синхронды орбитаға орналастырылған. Оның жұмыс істеу мерзімі 5 жылға жоспарланып отыр. Топтама ғалымдары
ақпараттармен дайындаған Мадина Берқызы, Арайлы Марман, Жетсу телеарнасы. Ақындық өнерді қадыр тұтып поэзиян жанына сергеткен Есенқұл Жақпек тірі болғанда биыл 65 жасқа толар еді. Есті өлеңдермен есте қалған қара өлеңнің хас шебері небәрі 60 жыл ғұмыр кешкенмен артында мәңгі өлмейтін мұра қалдырды. Жауһар жырымен түркі әлеміне танылған ақынның мерейтойы туған жері Ұзынағашта өтті. Есті жырдың иесі Есенқұл ақынды жыр әлеміне жақын оқырмандар ғана емес, бүгінде қарапайым қазақтың бәрі таниды. Жырлары жайсаң, тілі жатық, айтар ойы анық. Ең бастысы қара сөзбен көмкерілген өлең шумақтары кез келген оқырманның жүрегіне жетіп, көкірегінде жатталып қалады. Бала кезіндегі жазғаннан мына өмірдің соңына шейін жырлардың бәрі құйма талант, сом-сом алтын дүниелер. Әсіресе мына дүниеден қайтқаннан кейін өлеңдерін қайта бір парақтап, салмақтап оқып көрсек, үлкен-үлкен мына әлеуметтік философияға толы жырлар. Сыршыл, ғажап адамның жанын қозғайтын өлеңдер. Өйткені Есенқұл бұл осы бүкіл түркі шайырларының өлеңдерін, қисса дастандарын, Жамбыл Сүйімбай, Үмбетәлінің жырларын, айтыстарын жатқа айтып басына жастанып жүріп оқыды. Тірісінде ақ Жетісу желмаясы атанған сыршылда ойшыл ақынды ет жақындары мен қаламдас достары еске алды. Аудандық мәдениет үйіне жиналғандар кішкентай ғана ауылда тұрып, күллі түркі әлеміне аты мәлім болған жүрегі кең тұлғаның өнегелі өмірін айтып, жырларын жатқа оқыды. Жас өнерпаздар ақын өмірінің соңғы күндерінен сыр шертетін сахналық қойылым қойып, көрерменнің қошеметіне бөленді. Өзі бар кезіндегі істелмеген жақсылықты қазір өзі жоқ кезінде істеліп жатыр. Өзі енді жоқ болса да бізді көріп, естіп тұрған шығар деп ойлаймын. Себебі бір күнде екі кітап шығып, екі кітаптың тұсауы кесіліп жатыр. Соған өте қуаныштымын мен. Жазған өлеңі жарық көргенін армандайды. Әрбір жазған өлеңін ол осы газеттерге, журналдарға беруге асығып тұрады. Осы қалып қалмаса екен, елге жетсе екен деп. Пенделіктен ада тек өлеңмен өмір сүрген Есаға бүгінде шығармашылық адамдар үшін нағыз үлгі тұтар тұлғаға айналды. Жиында сөз алғандардың барлығы ақынның асыл қасиеттерін еске алды. Болмысы биік қаламгерді Қазақтан бөлек алыстағы түрік жұрты да ерекше қадір тұтады. Мерейтойда Есенқұл Жақыпбектің түрік тілінде басылған Жазғы таңда өлеңдер жинағының тұсауы кесіліп оқырманға жол тартты. Кітапты түрік тіліне аударған белгілі аудармашы Мәлік Отарбаев, Анкарадан арнайы келген бауырлас қаламдар журналының бас редакторы Атаман Калеозан журналдың ақпан айында санын Есенқұл ақынға арнаған екен. Есенқұл Жақыпбектің де сатырлары арасында ақынның тілі өте жеңіл, айтар ойы анық. Оқып отырып өзіңді танығандай боласың. Мұндай ақындардың өлеңдерін кез келген континенттегі адам жатсынбайтынына сенімдімін. Редакторлық жасағанда еш қиындық болмады. Шерхан Мұртаза айтпақша, халық ақыны ғой таза. Халық ақыны болғандықтан және шын мәнісінде жүрекпен жазатын, көңілмен жазатын ақын болғандықтан ол оның өлеңдері жана түрк халқына, түрктің жанағыдай жүрегіне жетеді деген сол ойменен Есенқұл ағаның өлеңдерін аударуға кірістім. Мерейтойға жиналған көпшілік Есағаның рухты жырлары мен лирикаға толы өлеңдерін сағына әнге қосты. Біздің елдің жігіттері алдаяу, өнер адамы сияқты сүйікті әндерді залдағы көрермен қосылып шырқады. Алдымызда жалт жұлт етіп от шырақ, әне-міне бақ қонардай боп тұрар. Жалмақтап жаны қалмай жатса да, ешкім бізді шын түсінген жоқ бірақ, ешкім бізді шын түсінген жоқ бірақ. Ербол Ілиясов, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу арнасы, Жамбыл ауданынан. Дала өнері. Осындай атаумен Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері суретші Алпысбай Қазығұлов Алматы қаласындағы орталық сауда дүкенінде арт галерея ашты. Қазіргі заманғы қазақ бейнелеу өнерінің меценаты бұл көрме нысанына есімі елге белгілі кәсіби қылғалам шеберлердің 70-ке жуық картинасын қойған. Көлеммен бейнелеу әдісі әр қалай шығармаларда қазақ даласының тамаша табиғаты, этно тақырыптар, ұлтымыздың тұрмыс тіршілігі суреттелген. Құнды картиналардың ең байырғысы 1953 жылы салынған Әбілхан Қастеевтің төл туындысы. Сондай ақ арт галерея авторы абстракция мен сюрреализм стилінің шебері Алпысбай Қазығұловтың да 15 жұмыс ілінген. Заман талабымен үйлескен игі жобаға орай көрме дүкеннің ашылу салтанаты өтті. Шарада қазақ-қырғыз елінің суретші майталмандары мен зиялы қауым өкілдері ұлт өнерін ұлықтап тың жобаға түрен салған өнер иесіне сәттілік тіледі.
өнерді іздеп галереяға, музейге ешкім бара қоймайды. Міне сондықтан да осындай бір қол жетімді жерден ашып, соның арасында осы эстетикалық мынау халыққа керекті рухани бір дүниені көрсетіп, соны дәріптеу ол өте жақсы нәрсе. Коллекциялық жинағымызда 1500 қазақтың суреттерінің 1500 картинасы бар. Бірақ мына жерге осы галереяға 70-80 картина ғана қойылды. Ол шетінен ауысып отырады. Осында площадкаларда керек деп өзім ойлаймын. Бір жағынан сатылу үшін, бірақ енді халыққа жақындайық деген өзіміздің ойымыз ғой. Бейнетаспаға түсіруге әуестігіңіз бар ма? Режиссерлік қабілетіңізді шыңдағыңыз келе ме? Онда сіз үшін өңілі коммуникациялар қызметі арнай байқау ұйымдастырып жатыр. Ақпанның 24 күні өтетін конкурсқа күні бұрын тіркеу жұмыстары жүргізіледі. Оған 18 бен 25 жас аралығындағы жастар қатысады. Өзге сайыстардан ерекшелігі сол қатысушылар қандай бағытта бейнеролик түсіретінін алдын ала білмейді. Тақырыбы тек байқау болатын күні ғана көпшіліктің көзінше анықталады. Әрі әрбір адам бейнетуындыны өз камерасын не смартфонына түсіріп, бір тәулік ішінде ұйымдастырушыларға өткізуге тиіс. Байқау жеңімпазы мен жүлдегерлер келесі күні анықталып, үздіктер марапатталады. Байқаудың жеңімпаздарын біз тек қана марапаттай қоймаймыз, сонымен қатар олардың жұмыстарын ары қарай облыстық және республикалық деңгейде паш етуге тырысамыз. Яғни кинофестивальдерге қатыстыруға өзіміздің қолдауымызды білдіреміз. Мамандықтар әлеміне саяхат. Талдықорғанда осындай атаумен мектеп оқушылары арасында квест ойын ұйымдастырылды. Шараға 8-9 сынып оқушылары қатысты. Олар 10 түрлі мамандық иесінің кейпіне еніп, қызықты тапсырмаларды орындады. Қатарында дәрігер, төтінші жағдай қызметкері, мұғалім мен әртістің рөлін сомдағандар бар. Квест ойындарына 7 адамнан құралған 10 команда қатысты. Оларға суреттің артында жасырынып тұрған құпия сөзді табу міндеті қойылды. Тапсырманы орындаған қатысушы келесі кезеңге өткізілді. Ойыншыларға небәрі 15 минут берілді. Квест ойыны ойнап жатыр. Көбінесе дизайнерлік станция ұнады. Ол жақта біз шарфтарды байладық нелерге және көліктер салдық. Мен врач болғым келеді, доктор. Ойланып жүрген болатын. Енді осы ойыннан кейін мен шынымен де доктор болатын шығармын. Квест ойыны маған қатты ұнады. 6-шы станция ұнады. Себебі ол жақтан да медицина туралы. Сол болашақта медик врач болғым келеді. Сайыстың екінші кезеңінде қатысушыларға 10-нан аса мамандық түрі ұсынылды. Оқушылар сол кәсіптің қыр-сырымен танысты. Соңынан дайындалған арнайы сұрақтарға жауап беріп, білімдерін сынға салды. Бұл ойын негізінде 2016 жылдан бастап ұйымдастырылуда. Дәл осы жерде оқушылар сарайында ұйымдастырылған болатын. Алғашқы маусым болғандықтан бұның ары қарай да жалғасы бар. Екінші, үшінші маусым және қорытындысы. Яғни келесі айда, ақпаннан кейінгі айда келесі екінші маусымы болады. Одан кейінгі айда үшінші маусым, одан кейін қорытындысы шығарылып, жеңімпаз табылады. Екі сағатқа созылған сайыс қорытындысы бойынша нөмірі 3-ші орта мектептің оқушылары 1-ші орынды жеңіп алды. 2-ші және 3-ші орынды нөмірі 12 және нөмірі 17-ші орта мектептің командалары иеленді. Бұл осы жылы ұйымдастырылған алғашқы турнир. Алдағы уақытта тағы 3 кезең өткізіледі. Соның нәтижесінде үздік топтар анықталып, ойыншылары марапатталады. Жарқын Нұрланұлы, Елдана Сәрсенбаева, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Кеше оңтүстік Кореядан ақжолтай хабар жетті. 23-ші қысқы олимпиаданың 5-ші жарыс күні Қазақстан қоржынына алғашқы жүлде түскен болатын. Фристайлшы Юлия Галышева могул сайысында қола медаль иеленді. Юлия Галышеваға Қазақстан жанкүйерлері о бастан ақ үлкен үміт артқан. Ол алғашқы іріктеу сайысында 7-ші орынмен 2-ші кезеңге жолдама алды. 12 фристайлшы қатысқан бұл бәсекеде Галышева 76-81 ұпай иеленіп, финалға 6-шы орынмен жетті. Шешуші сында қазақстандық спортшы қола жүлдегер атанды. Ал олимпиада чемпионы франциялық Перрин Лафант атанды. Күміс медаль канадалық Джустин Дюфор Лапуантқа бұйырды. Фристайлдың могул туры бойынша өткен жарысқа тағы бір қазақстандық аяулым Әмренова да қатысқан еді. Айтсе де ол іріктеу сынынан әрі аса алмады. Осылайша жалпы командалық есепте Галышеваның қола медалі мен Қазақстан құрамасы 11-ші сатыға көтерілді. Топ басында Германия тұр, оларда 3 алтын бар.
Қазақстандық ережесі жекпе-жек шебері Арман Әшімов М1 тұжырымының уақытша чемпиондық атағын жеңіп алды. Санкт-Петербургте өткен жарыстың басты кездесуінде отандасымыз Финляндия спортшысы Микаэл Силандерден басым түсті. Ең жеңіл салмақта өткен кездесуде Арман қарсыласын екінші раундта нокаутқа жіберіп, М1 тұжырымының чемпиондық атағын иеленген алғашқы қазақстандық спортшы атанды. Алматы облысының тумасы келесі кездесуін украиналық Александр Даскальчукке қарсы өткізуді жоспарлап отыр. Футболдан Европа лигасының топтық кезеңіне шыққан Астана 16-дан бірінші финалда Португалияның Спортингімен кездеседі. Алғашқы кездесу Астана аренада ақпанның 15-і күні өтпек. Ал қарымта ойын бір аптадан соң Лиссабонда жоспарланған. Егер Станимир Стойловтың шәкірттері осы екі ойын қорытындысы бойынша жеңіске жетсе, Қазақстан футбол тарихындағы үлкен жетістік болмақ. Өйткені плей-офф бәсекесінде бұған дейін ешбір қазақстандық клуб ойнап көрген емес. Айта кетейік, елордалық команда Евроклуб жолында топтық кезеңге шыққан еліміздің тұңғыш клубы. Жарқын Нұрланұлы, жетсу ақпараттар қызметі. Талдықорғанда каратэден қалалық чемпионат өтті. Дәстүрлі жарысқа облыс орталығымен қатар Текел қаласы және Ескелді ауданынан 500-ден аса спортшы қатысты. Сайыс 3 жас ерекшелігімен 33 салмақ дәрежесі бойынша ұйымдастырылды. Жарысқа 5-15 жас аралығындағы балғын каратэшілер қатысты. Олардың көпшілігіне бұл біріншілік өмірдегі алғашқы бәсекесі. Сондықтан бірі барын салып жоғары дайындық деңгейін көрсетсе, бірі толық ашыла алмай қапы қалып жатты. Алайда болсын, оларды айтарлықтай шыңдайды, дейді бапкерлер. Бұл турнир жас балалар үшін аса маңызды. Осы сайыста шеберлігін арттырып тәжірибе жинайды. Олар жарыс алаңына шыққанда жаттықтырушылармен қоса ата-анасы да қобалжиды. Мен ойлаймын, осыдан кейін спортшылар өздеріне деген сенімділік артып, психологиялық жағынан да шыңдала түседі. Жаттықтырушылардың пікірінше, каратэнің шинкай-кюкушинкай түрі өмір бойы зерттеліп, ізденісті талап етеді. Бұл өнерде аянбай еңбек етіп, қандай жағдай болмасын жаттыққан спортшы көздеген мақсатына жете алады. Солардың бірі халықаралық дәрежедегі спорт шебері Еркебұлан Бейсенбаев. Европа чемпионы әлем біріншілігінің қола жүлдегеріне қарап, өскелең каратэшілер бой түзеп келеді. Еркебұлан биыл да халықаралық жарыстарда топ жаруды көздеп отыр. Мы начинали также с таких чемпионатов города. Бізде осындай жарыстардан бастағанбыз. Биыл сәуір айында Арменияда өтет Европа чемпионатында ел намысын қорғауды жоспарлап отырмын. Ол жарысқа тек қатысып қана қоймай, жүлдегер атану үшін барам. Бұл жарыста үздік шыққандар іріктеліп, облыс құрамасы сапына алынады. Енді олар келер айда өтетін республикалық жарыста өңір намысын қорғамақ. Жарқын Нұрланұлы, Жай Құрманбаев, жетсу телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келіп түскен жаңалықтар рет осындай болды. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.